12 жасқа толған балаларға арналған. Құрметті көрермен, арнамызда өңіріміздің өнерлі білікті жастарымен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы эфир тізгінінде Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Ал біз бүгінгі студиямызда өте бір енді тәжірибелі мамандармен сұхбат жүргіземіз. Өйткені өздеріңізге белгілі, қазіргі таңда біздің облысымызда мәдениеттің даму қарқыны өте жоғары деңгейде. Әрине, мәдениетке деген көз қарас, жастардың алған бағыты әртүрлі, бірақ та оларға баға беру, оларға үлгі болу және де өз шығармашылығында үздік болу әрбір адамның жеке бір ұстанымы. Ал ендеше бүгінгі біздің студиямызға жайғасқан меймандарымызбен таныс болыңыздар. Өңірімізге белгілі әншілер, геолог мәдениет үйінің қызметкерлері Аман Мырзалиев және Аслан Досболаев. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Амансыздар ма? Көңіл күйлеріңіз қалай? Сіздерді енді студиямызда көргеніме өте қатты қуаныштымын. Әсіресе енді біздің мәдениет майданында қызмет етіп жүрген жандардың
өзіндік бөлек көзқарасы болады, өнердегі ұстанымы болады, оны айтып атап өттім. Енді Аман Мырза, өзіңізден бастайын, қазіргі шығармашылығыңыздағы жаңалықтармен өзіңіз бөлісіп өтсеңіз. Алдымен саламатсыздар ма, барша жерлестер, ақтөбеліктер, шақырғандарыңызға рахмет. Шығармашылықта кезекте тұрған 2-3 ән бар, бірақ енді кішкене енді қазір бір жаңа біздер мәдениет саласымен бірге сол жұмыс қайнап жатқанына байланысты енді ертең күзге таман кішкене сол шығармашылықты бастасам деген ой бар кезекте тұрған. Сол ақындармен, композиторлармен байланыс жүргізіп, аранжировщик дейді жаңағы студияда жігіттердің босамауына байланысты сондай кезек күтіп тұрған әндер бар. Соларды Алла қаласа, сол сентябрь, қыркүйек айынан бастап, күзден бастап сол қолға алсам деген ниет бар. Сол жоспарда әзірге күтіп тұрған әндер бар. Қазір көпшілік әншілер осы бір қоғамдық жұмыстарды атқарып жүрген кезде өз шығармашылықтарын екінші орынға қойып жатады, иә? Негізінен сол бір өзіңіздің шығармашылығыңызға тұрақты болу үшін қандай жұмыстарды атқару керек? Негізі тек қана авторлық әні бар әншілер жеке шығармашылықпен айналысады деген сөз емес қой? Қалай болады? Енді ол жаңағыдай ғой, кішкене үзіліс болып қалады, себебі я ән ұнамай жатады, я сөз ұнамай жатады, я болмаса жаңа ұсынысқа келіп жатқан әншілер, композиторлар тарапынан ұсыныс болады ғой енді. Сол әндерді кейде ұнатпайсың, кейде шығарам деп отырған кезде, жақындаған кезде, студияға барған кезде жаңа демо версиясын құрастырып аласың бірінші, черновой вариант дейді ғой. Сол кезде уже белгілі болады да әннің дальше қандай болады, оның темпі, жылдамдығы қандай болады. Сол кездерде кейбір әндер ұнамай қалып жатады да тоқтап қалып жатады. Енді шыны керек жаңағыдай өз жаңағы отбасылық болсын, жұмыстың бабымен жүріп өз шығармашылығың артта қалып қоятын кездер болады. Бірақ дегенмен ол жағынан шынын айтқанда кейде сондай жалқаулыққа бой алдырып жатамыз. Бірақ негізінен тоқтатпай жаза берген өз шығармашылығыңды да қоғамдық жұмыстарды да жалпы елдің жұмысына да қоғамның жұмысын тоқтатпай қатар алып жүрген дұрыс деп ойлаймын. Бірақ енді сол тұста кейбір кездерде кемшін жағдайлар болып жатады, кейде үлгермей жатамыз, кейде жалқаулық басып жатады деген шыны керек. Ал Аслан Мырза, тағы да саламатсыздар ма? Бірінші рет келіп тұрмын тікелей эфирге, именно осы Ақтөбедегі. Жақында осы 2 ай болған шығар геолог мәдениет үйіне жұмысқа қосылғаныма. Былай енді шығармашылықтан жұмыс жүріп жатыр негізі, бірақ біз енді көбінесе әнді шығарғанда оны өтімдірек болған қалаймыз да, сол үшін арасында паузалар болып қалуы мүмкін. Соған байланысты осы 1-2 жыл бұрын әншілерге ән жазуды бастадым, сазгерлік ретінде. Ең бірінші әнім сол Ақбота Керімбекова орында жүр қазір. Ақтөбедегі былай біраз әншілерге беріп жатырмын әндерді. Өзім былай жеке орындаушылықпен бастағанмын ғой негізі. Қанша уақыт болды өзіңіздің шығармашылығыңызды қолға алғаныңызға? Алғаныма ма? Бір 2-3 жыл болған шығар. Бір жарым жылда енді жаңағы сазгерлікті бастадым да. Сазгерлікпен бастап арасында өз шығармашылығымды алып жүрмін. Қазіргі таңда арасында да енді ән жазу әсіресе тәжірибелі деген кәсіби мамандарға өте ұзақ процесс. Ал жастар тарапынан өткенім, бұл жерде мен айтқым келіп отырғаны, көп енді сіздерден кейінгі буындар бізге енді жетістіктермен келіп қуантып осы жерде сұхбат беріп отырған кезде олар үшін бір айда немесе 2 аптада, 3 аптада бір әнді тудыра салу өте оңай, иә? Осы тұста кейде бір қарама қарсы пікірде қалып қоясың, сапалы ән жазу үшін сонда қанша уақыт керек деген сынды, иә? Осы тұста мысалы Аман Мырза қалай ойлайсыз, өзіңіздің тәжірибеңізде жалпы әннің, Аслан Мырза айтқандай, әннің өтімді болу үшін, сапалы болу үшін, тыңдарманның көңілінен шығу үшін жалпы қанша уақыт керек? Енді ол
жалпы айтқанда бір алла біледі ғой оны өтімді болуын ол бір екі жыл үш жыл жатып шығарған әндерде өтпей қалуы мүмкін ол жаңа айтады ғой жеті рет өлшеп бір рет кес деп жаңа біздер енді мүмкін көп ойланатын шығармыз көп жай әрекет жасайтын шығармыз мүмкін негізі қазіргі жас буындармен де сөйлесеміз ғой біздерде сол кезде жаңағыдай 15 минутта туды 20 минутта шыққан ән барында бірден 15 мыңға видео түсіріп алдым жаңа 20 мыңға өтініш жасап аранжировкасын жасатып алдым бірден ертеңіне жұлдыз болып ояндым деп атады да негізі ол тұста олардікі де дұрыс деп ойлаймын да өйткені қазіргі заман ойлануды күттіруді қажет етпейтін заман болды ғой мен сынай ма деп күтіп отырған едім негізінен жоқ жалпы айтқанда иә ол жағынан енді жаңа айтқан сияқты былайша айтқанда енді әр нәрседен үлгі алып отыруға тырысу керек қой дұрыс жағында енді бұрында жаңағы бұрынғы композиторларды алып қарайтын болсаң олар бір әнді жазу үшін бір жыл толғатқан екі жыл жүріп туындаған ән деп айтып жатады бірақ енді қазіргі заман жылдам заман ба түсінбейсің қазір 15 минутта шығарып жіберді олар енді жас болғаннан кейін мүмкін оларға жарасады да шығар біздер енді кішкене мүмкін көп ойланып ұят болмай ма мынаның сөзі қателеу ма деп мүмкін ол тәлім тәрбиеге өскен ортамызға қарап көбінесе ойланып қалатын шығармыз деп ойлаймын да ал Аслан мырза өзіңіз енді қазір сазгерлікті бастадым деп айтып жатырсыз ғой сіздің уақытыңызбен бір санасатын болсақ қанша уақытта дүниеге келуі мүмкін өтімді әндер қанша уақытта енді ол ақшасына байланысты ғой десең негізі жүректен шыққан жақсы ғой мен мысалы ең бірінші әнім ақботаға керімбекова бергенде алматыға барғанда шықты да кәдімгідей жүректен сол жерде шығып сол жерде прямой сол ақботаға бұйырды да көңіл ай деген ән бірақ андай әндер де бар менде кейде сатып алатын ше сатып алатын әндер мысалы жас әншілер алады кейде ол енді сатып алғасын ба білмеймін бірақ тез шығады бірақ ондай қатты өтпейді да өту қиындау ал бірақ жүректен шыққан ән көбірек өтіп жатыр өзімдікілер біреуге бергендерімді деген сияқты қаншалықты әніңізді сыйлыққа бересіз сыйға тартасыз деп айтайыншы қаншалықты деген ол ондай жайттар болды ма жалпы ақботаға енді сатылмаған шығар иә сыйға берген шығар сыйға бердім ғой ең бірінші әндерім болғасын өзіме де лицо керек бір жағынан ал қалған содан кейін енді жас әншілер де біле бастады ән жазатынды сұраныс артты иә сұраныс артқаннан кейін енді бағасын жайлап кесістіріп бұл жігіт консерватория оқыған алматы үлкен мәдени ошақ мына кешегі шығып жатқан кеңес әлімжан жандос қаржаубайлардың бәрімен бірге оқыған солардың тетелес оқыған жігіт қой сондықтан бұл жігіттің музыка жағынан несіне нағыз біліміне ешқандай күмән жоқ сазгерлігі бір екі әндерін біздерде қызыққан кездеріміз болды енді бұл жігіттің өзіне де ұсыныс тастап жатырмыз біздерге әндерің болса берсең деп сондай сондай жалпы енді өнердегі інім болғасын айтып жатқаным ғой жалпы тәжірибе жағынан оқыған жағынан сол жағынан үлкен білімі бар консерваторияда енді аз жыл оқымайды ғой әрине иә оның үстіне енді қазір әннің сапалы болу үшін оның мәтіні сауатты жазылуы да маңызды өзіңіз айтпақшы аранжировщик бар сазгермен де дұрыс жаңағы ұйқас алу керек осы тұста біздің енді облысымыздағы мамандардың мүмкіндігі қаншалықты жетіп жатыр үндемей алсын аранжировка жағынан ба иә кез келген өйткені әнді тудыруда тек қана бір адам жұмыстанбайды енді жаңағы өзіңіз басында амандасқан кезде айттыңыз ең біздің ақтөбе мәдени ошаққа соңғы кезде айналып келе жатыр деп ол енді шынын айтқанда көбінесе қазір соңғы кезде хиттар осы батыс жақтан шығып жатыр ғой оның ішінде ақтөбенің әншілері де мықты бой көрсетіп жатыр сол жағынан енді мына ақын жағынан да кенде емес мысалы шынберген сүлейменов ағаларымыздың жол салып кеткенімен қайнар алагөзов оразбек қиымбаев дегендердің сөздеріне мәтіндерін біраз қазір хитмендер орындап жүр мысалы деймін да оны мен айтпай ақ халық та біледі сосын жаңа аранжировка жағынан жаңа жаңа дұрысталып жаңа жаңа
көшке бұзылып келе жатыр десем, артық емес. Жалпы айтқанда шыны керек енді. Алматының нелері бөлек қой. Алматының записьтері, Алматының аранжировкалары. Олар енді ар жағынан Ташкенттен, Өзбекстаннан сол жақтан оқып келеді. Ол жақтың білімдеріне таласа алмайсың енді. Біздер көбінесе осы Ақтөбеден конкуренция жоқ. Конкуренция анау да жазып, мынау да жазып, солай конкуренция болып атса, ол студияларда дамиды да. Енді біздер көбінесе Ақтөбеде аранжировка жасатамыз. Бірақ жаңа сведение деген болады, ол енді бір ғана әуен жазудан құралмайды. Бірінші аранжировкасы болады, одан жаңағы дұрыс микрофоны бар жерге барып дауыс жазасың. Оны ана екеуін қосып монтаждайды, одан кейін сведение деген болады. Сведение деген ол жаңағы артық шығып тұрған дыбыстарды басады, шықпай тұрған дыбыстарды ашады. Қатты дүңгілдеп тұрса бочкілерін басып, соның барлығын халыққа құлағына жағымды қылып жасайтын. Ең соңғы жасалатын жұмыста сол жағынан, сведение жағынан біздер көбінесе Алматыға жібереміз. Алматының жұмыстары, Алматының записьтері өте таза болады. Ол жаңа соткіге қосқанда да, телефонға аппаратурадан қосқан кезде де бірдей бере алады. Дыбыс жағынан ешқандай кемшілік болмайды. Сол жағынан енді аранжировка жағынан Ақтөбеге әлі даму керек. Яғни бізге әлі бәсекелестік қажет. Бәсекелестік қажет, иә. Түсінікті. Ал қазіргі кезде әсіресе енді жас болғаннан кейін күнделікті әлеуметтік желіден жастардың әсіресе әнші боламын, осы бір өзімнің шығармашылығымды дамытамын деген жас буынның енді жасап жатқан жұмыстарына қарап отырсақ, ән жазу және оны тек қана той томалақтың деңгейінде шырқау дегенде түсінік бар, иә? Осыған сіздердің көзқарастарыңыз қандай? Негізі бұны сұраудағы мақсатым енді сіздер кәдімгідей мәдениет ошағында жұмыс жасап жатқаннан кейін, кәсіби түрде жұмыс жасап жатқаннан кейін, кейінгі буынның аяқ алысына сіздер қандай баға бересіздер дегенім ғой. Оны енді оқыған жігіттен сұрайық, бірінші жауап берсін. Аслан мырза. Тойдың әншісі дегенде бір... Оларды бөлуге бола ма шалпы? Сол мен айтып жіберейін деп едім. Деген былай енді ұғымда беректе енді тоймен де шығып жатқан бар ғой. Тойда хит болып кетіп әндері. Бірақ былай ойлаймын мен негізі. Мысалы кімді айтуға болады, кім әншілерді айтуға болады. Мен Нұрболат Абдуллинді айта аламын мысалы. Оның екі жақ тауып жүрді, ол халықпен де жұмыс жасайды. Бір жағынан той жағынан өтіп тұрды оның әндері. Чисто тоймен шектелмей, бірінші сол өнерінде түсінетін, сол халыққа жұмсау керек ау деймін еңбегінде. Сосын екінші жағынан тойына да өткізіп, тойына өтсе, ол бүкіл тойларда қосылады әндердің. А халыққа өтсе, ол уже ұзаққа тыңдалуы мүмкін да. Жүректен шыққан ән жүрекке жетеді дегендей, ол жай ән болса да, ол өтіп кетсе, халыққа жүрегіне жетсе, ол хит болады да ол. Мысалы біздер ана кейбір кездерде жаңа достарымыз бар, аранжировка жазып жатқан кезде бауырым мынаған темп қосайық, мынаны жылдамдатайық, мынаны биге келтірейік деп не істеп жатады. Сол кезде жаңа аранжировщиктер айтып жатады да, бауырым сен темпқа асықпа, сен главный әнің қаншалықты халыққа жетеді, сол жағына мән бер дейді да, ол жүрекке жетсе, ол хит болса, халық ол өз ақ сені тауып алады дейді да. Мысалы кезіндегі ана алло, жаңағы жоқсың жоқсың дегендер әндер бар ғой, Ерке Есмахандар, былай қарасаң билеуге келмейтін әндер ғой. Бірақ дегенмен оны халық хит болса, сол әнді тыңдай береді, тыңдай береді, сол әншіні көргісі келгеннен өз ақ тойына шақырады. Сол енді қазіргі жастарда енді көбінесе жаңағы сананы тұрмыс билеген заман ғой, былайша айтқан кезде бірінші сол тойға өтіп кетсем, тойға өтіп кетсем деген ой болады шығар мүмкін. Сол жағынан енді көбінесе тойға арналып жазылып жатады да өлеңдер. Бір жағынан оларды кінәлауға болмайтын шығар. Сондықтан енді әркімнің өзінің ойы бар, әркімнің өзінің талғамы бар деген сияқты. Сондықтан бірақ халық енді өзі іріктеп алады. Қайсысын тыңдайтын, қайсысы хит, соны айырып алады. Негізінен қазір біз енді ауырдың үстімен, жеңілдің астымен деген сынды түсінік бар да, бұл әсіресе жастардың санасында жатталмау қажет. Сондықтан да әрбір енді әншінің, әрбір өнер адамның өзінің шығармашылық бастаулары болады. Және де сіздердің сөздеріңізден түсініп отырғаным, бұл әрине жеңіл жолмен басталмау қажет. Ал сіздердің шығармашылықтарыңыз қалай басталып еді?
қандай жолдан басталып еді? Мен өзім бірінші бастаған. Иә, өзімдікі жаңағы домбырамен қарабайыр, туған жерге сағыныш, ауылға қайтқым келеді. Жаңағы елім, Қазақстаным деп сондай нелер бар ғой, Facebook-қа салып, сөйтіп домбырамен, сөйтіп арнау айтып, сөйтіп Instagram-ға салып, содан басталды ғой қызығушылық. Ана туралы, әке туралы. Бірақ енді арман қарай сөйтіп-сөйтіп келіп, темповый әнді де көрейінші, басқа да вариантта, басқа да жанрда көрейінші деп. Неше түрлі варианттарды көріп отырмыз ғой, бірақ енді қазір көбінесе халықта жаңағыдай әнің тойский болмаса тыңдамайды сені енді қазір. Өзі бейбітшілік заманда көбінесе андай мағыналы әндер тыңдала бермейді ғой. Халық басына, елдің басына іс түскен кезде іздей бастайды да сондай өлеңдерді. Кешегі мысалы суға кеткен уақыттарда мысалы сондай мысалы патриоттық әндер, суға да байланысты әндер шығып жатыр. Оның алдында мысалы бұйырған бақ кетпейді дегендер сондай әндер тыңдалып өздерінің бір хит болатын уақыттары болады да. Ал осындай бір жаймашы уақыттарда бейбітшілік заманда тек халық көбінесе сондай билейтін тойский әндерді қалап тұрады, іздеп тұрады. Демек бұл жерде тек қана әнші өзінің позициясын емес, тыңдарман да тыңдау стиліне көбірек көңіл бөлу керек. Иә, расында да келісуге болады бұл пікірмен, өйткені әрине қазіргі патриоттық әндер, елге, ауылға, туған өлкеге арналған әндердің енді өзінің бір мерзімдік уақытына қарай бір хит болуы мүмкін деген көзқарасты алға тартамыз, иә. Одан кейін әрине қазір бұл жерде енді бұл сөзді айтып мен сіздердің деңгейлеріңізді түсіргім келмейді, алайда бұл көп кәсіби деген әншілерге ұнамайды. Қазір микрофон ұстағанның барлығы әнші деген түсінік бар. Әрине әу демейтін қазақ жоқ, барлығы енді өзінің тыңдармандарына ұнағысы келеді, заманның талабына сай болғысы келеді. Алайда кәсіби әнші мен қарапайым әншінің, яғни әуесқой әншінің деп айтайықшы, өзара еді айырмашылығы, артықшылығы неде? Қайсының ғұмыры ұзақ болады деп ойлайсыздар? Ғұмыры сол кәсіби де болады, оған сауаттылығы да көрініп тұрады деп ойлаймын мен. Жұмысынан да сол өнерінен де. Микрофон ұстағанның өзінде де микрофонмен жұмыс істей білу керек. Оны записке үйреніп қалсаң, оны жанды дауыспен айтатындар қазір аз ғой. Мысалы концерттерде бізде өзімізде концерт қоямыз мысалға. Сода мысалы көбірек жанды дауыспен айтқан дұрыс деп ойлаймын да. Өйткені микрофонның өзінің қырсыры бар, мына жерінде былай жай шығарып атып жақындатып айтасың, алыстатып айтасың деген сияқты. Ал записке үйреніп қалсаң енді ол жаңағыдай микрофон ұстағанның бәрі әнші деген сияқты. Үйреніп қаласың микрофонға. Енді табиғи таланттар болады ғой, оқымаса да мысалы оқуға мүмкіндігі болмай қалған мысалы ауылдан тасада қалған таланттар дейді. Мысалы ауылдан кештетіп келіп қалған шын өнерпаздар болады ғой, дауыс диапазон барлығы табиғи, оқығанмен бірдей шығып тұрады, кейде оқығаннан артық айтып тұратындар болады. Енді былайша айтқанда елдің көкейіндегіні қай әнші бере алады, сол ғой. Енді елдің бәрі музыкальный білімі жоқ қой. Мысалы елдің барлығында мынау оқыған, мынау оқымаған деп айыра алмайды олар. Сол елдің көкейіндегі әнді кім әнші бере алды, соны жақсы көреді да олар. Енді шындығын айтқанда кейбір оқыған әншілерден гөрі оқымаған әншілер мысалы көбінесе хит болып кетіп жатады. Неге? Өйткені олар оқыған әншілер көбінесе техникаға салып жаңағы дауыс диапазонын көрсетемін деп көбінесе иірімдерді көп жасап жіберуі мүмкін. Оны оқыған екенін көрсеткісі келеді. Ал бірақ халық қарапайымдылықты жақсы көреді да. Қарапайымдылықты жақсы көреді. Халықтың арасындағы жаңа кейбір прямой айтатын жерлерін прямой айтып сол қарапайым адам сияқты айтқан әншілерді кейде халық көтермелеп атады да. Ой, мынау арман қарай кішкене дамыса, кішкене көтермелесе болып кетейін тұрған әнші екен деп сөйтіп мысалы жаңағы қойшы бала деген әншілер шықты ғой былай қарағанда. Неге? Олар енді қатты бір андай музыкалық сауаты болмаса да ол халықтың көкейіндегі әнді бере алды да. Халықтың зары болсын, мұңы болсын, соны
дер кезінде бере алса, сол халыққа өтіп кетеді да. Ал көбінесе андай бір техникамен, мелизматикамен андай шыңғырап, бүйтіп, былай-былай айтып атқандарды халық мойындай қоймайды, мынау өзін көрсеткісі келіп тұр ғой мынау деген сияқты. Халық та өзі қарапайымдылықты жақсы көреді ғой көбінесе. Сондай-сондай тұстар болады енді, бұл бәрібір қарама-қайшы пікір қайткен кезде де ол болады иә. Бәрібір кәсібиліктің аты кәсібилік қой енді. Оны мойындау керек. Оқыған, оқымаған мен дегеннің арасында мысалы бір екеуі де екі түрлі ғой, мысалы біреу оқыған, біреу оқымаған, бірақ бір несі болу керек та, бір орны болу керек та. Шектен шықпайтын, мысалы кәсібилігіңді көрсетіп, бүйтіп асырып кетіп қалмайтын, мыналар оқымады ғой деген сияқты емес та. Оқымағандар енді өз деңгейінше жаңағыдай кәсібиден де асып кетіп жатқандары бар ғой, бірақ соны былай жағымсыз жақтан көрсетпей, кәдімгідей дұрыстап көрсете білу керек та. Енді олар талант жағынан мықты болуы мүмкін да, тәрбие жағынан ақсап қалуы мүмкін, мысалы деймін да. Оқымаған әншілерді айтамын да кейбір енді. Сауаттылық. Иә, сауаттылық, тәрбие мен талант егіз ғой енді былай қараған кезде. Оның енді таланты мықты болғанмен сахнада өзін ұстауы дұрыс болмауы мүмкін деген сияқты ғой. Сол жағынан кішкене тәрбие алып, өзін өзі дамытып жіберу керек. Кейбір әншілер сондайлығынан мысалы неше түрлі ситуацияға ұшырап қалып жатқанын өзіңіз жаңалықтардан естіп жатсыздар. Мысалы соның барлығы мысалы талантқа сеніп тәрбиені кейінге ысырғанның кері әсері да, сөйтеді да бір күні болмаса бір күні жағымсыз жағынан көзге түсіп қалып халықтың сынына ұшырап жатады. Одан кейін әрине өздеріңізден сұрап жатырмыз, әннің шығуы, әннің өтімді болуы және де әншінің жалпы сахнадағы болмысы, сахнадағы мәдениеті қалай сақталуы қажет. Өйткені әрине қай әнші болмасын, қай өнер адамына сахна ол киелі. Ал сол сахнаның киесін жоғалтып алмас үшін ондағы мәдениетті де қатаң сақтау керек. Және де қандай мәдениет қазіргі таңда алыстап бара жатыр? Сахнаның сыртында кім қалай шығып жатқанын білмейді былайша айтқан кезде. Сосын жаңағы киім мәселесі қазіргі таңда жаңағы футболкамен де шыға салады, болмаса стильдер де өзгеріп кетті. Енді айта берсең көп енді халық. Бұлар тыңдарманның көңілінен шығуға қаншалықты әсер береді негізінен? Сахнадағы образ, сахнадағы сөз, сөйлеу мәдениеттері. Енді ол жерде тыңдарманда қазір әртүрлі ғой, мысалы жас буындар бар жаңағыдай, қалай болса солай шығып жатқан мысалы. Бірақ оны жаңағы сол жерде келіп отырған жастар әнші осылай болу керек дейді да солай қабылдап қалуы мүмкін да, олар оның кемшілігін көрмейді. Бірақ енді ортадан жоғары буындар біліп отырады оны. Біліп отырғанмен енді ол микрофонды алып айқайлап айтпайды ғой, мынаны тыңдамаңдар деп. Бірақ енді әлеуметтік желіде пікірталастар болып жатады ғой. Мынау не тілін шайнап тұр, мынау не киімін дұрыстамай ма, мынау неге шашын мынадай қылмайды, мынау неге сақалын мынадай қылмайды деген сияқты пікірлерін жазады. Бірақ ол оған қарап жатқан жастар жоқ та. Ол бітті, ол әнші әні хит болып тұр, болды. Ол адам сол жерде тұрып өлеңді отырып алып айтса да соны қабылдайын деп тұр да жастар. Сондықтан оған жаңағы қазіргі үлкен буындар айтып жатады ғой, бір шектейтін белгілі бір не керек деп ше. Іріктеп отыратын мысалы сахна тәрбиесі, сахнада айтылатын әндер арасында бұғауыздар болмау керек деген сияқты бір сондай көркемдік не болу керек сияқты. Фильтровать етіп отыратын көркемдік кеңес. Көркемдік кеңес сондай бір қадағалайтын орын болу керек сияқты. Сондай болмаса ол қазір әлеуметтік желіге ешкім шектеу қоя алмайды. Қазір ол бір бөлмеде отырып жазады, хит болып кетсе ертең оны ешкім ұстай алмайды. Оған ешкім шектеу қоя алмайды, өйткені халық оны бит өзі тартып алып тыңдауға әуес та. Өйткені ол жерде ол біреудің ешкімнің рұқсатын алмайды. Сондықтан қазір бір бағдарламаға отырса оны шақырып алады. Сондықтан оның тәрбиесі қалай, оның білімі қалай ешкім қарап шектеп жатқан жоқ та. Сондықтан оның енді сахна сыртындағы жүріс тұрысы да барлығы тәрбие беретіндей болу керек қой енді жастарға. Қазір енді бұрынғы уақыттармен салыстыратын болсақ, бұрынғы буын
өткен буын деп айтайыншы, я, танымал болуды армандайтын. Мен танымал болғым келеді деп, я. Ал қазіргі таңдағы танымалдылық не нәрсемен өлшенеді? Қазіргі танымалдылық TikTok-пен өлшенеді, не? Өйткені қазір бұрын енді танымал болу үшін әрбір әншінің енді шығармашылығында кемі авторлық әнге сай бейне баян болу керек дегенді қалыптасып қалған бір миссия бар болды. Ал қазіргі уақытта енді Аслан Мырза өзіңіз айтпақшы, TikTok, Instagram әлеуметтік желісіне жарияланған кез келген қысқа метражды роликтердің өзі, яғни әннің үзінділері, яғни әншіні танытуға жеткілікті болып жатыр. Ал бұны біз танымалдылық деп бағалай аламыз ба? Енді ол интернет желісіне танымалдылыққа жатады шығар енді. Бірақ енді кезіндегі әншілер ұқсап ол қатты бір еңбек керек атпайды деп ойлаймын енді. Бір жағынан ол сахналдың өзінің несі бар ғой енді. Өнердің жалпы, өнердің еңбегі өзінің еңбегін істесең өзінің жемісін береді ғой негізі. Бір сүйемкілерге де барып қалған кезде де өзі бейне баянды бейтіп көрсеткен күшті деп ойлаймын. Ал жаңа TikTok-пен енді өтімді болады ғой енді, бірақ уақытша, иә? Иә, уақытша. Андай кәдімгідей еңбек кезіндегі әншілердікіндей еңбек болмайды шығар енді. Бейнебаян түсіру, оны... Расында да, қазіргі уақыттар осы бір бейнебаян түсіру жұмыстары қаншалықты енді маңызды. Өйткені мүлде бейнебаян түсірмейтін өнер адамдары, танымал адамдар да бар. Ал өзінің әр ән жарыққа шыққан сайын, сол әнге сай бейнебаянды маңызды санайтындары да бар. Ол да бір сауаттылыққа жатады шығар. Егер әнім бүкілі халыққа өтіп тұрса, негізі оны, мысалы, тыңдаушы неден де көргісі келеді, мысалы, кейде бір үйде отырып, телевизорден де көргісі келеді. Бейнебаянды өзі көрініс қылып, көргісі келеді, бейтіп, экранға шығарып, елестетіп, соны сезініп, жүрекпен сезініп деген сияқты. Сол үшін сүретті өне. Ал Аман Мырза, өзіңіздің шығармашылығыңызға бүгінгі таңда авторлық әндермен қатар бейнебаян түсіру жұмыстары жоспарда болып еді? Сол бейнебаян жағынан енді. Жоспарда болды, бірақ сол жағынан түсіре алмай жатырмыз, жұмыстан алмай жатырмыз. TikTok-қа кетіп қалдыңыз? Иә, жоқ, TikTok-та да неде де енді өзім көп ондай нәрсеге, өзім жарнамалауға жоқпын да. Көбінесе жаңада енді. Білмеймін енді, ол жалқаулық па, әлде ол слишком қарапайымдылық па, түсінбеймін енді. Қасымдағы достарымды айтады ғой, сен өзіңді неге қарапайым ұстай бересің, андай неге жарқыратып, неге өзіңді бар өнеріңді бүйтіп, киіміңмен болсын, неңмен болсын, солай өзіңді жамағын мінезбен гордой қылып, солай неге өзіңді ұстамайсың деп. Бірақ енді адамның жаңа өскен ортасы ма, тәрбиесі ма, сондай қарапайымдылық ұнайды көп. Енді сол бейнебаян жағы, енді ол жағы, шынын айтқанда сен жаңағы шығарған әніңнің ол максимальный несі ғой, қойылатын нүктесі ғой, былай қарағанда сен әнің хит болып жатыр ма, оның бейнебаяны болмаса, ол әнінде бәрібір бірдеңе жетіспей тұрады да. О, клип шығарыпты дейді. Клипі бар ғой оның деп, клипі айналып жатса, ол бір соның соңғы бір нүктесі сияқты болып сезілетін болды ғой қазір халыққа. Екінші демі сияқты. Иә, сосын жаңағы бір утверждать ететін бір соңғы бір печаты сияқты, соңғы мөрі сияқты қазір. Анау бір өтпейтін бейнебаян болса да, анау бірақ әнің өтіп тұрса, клипін шығарды ғой, ол клипі бар деген сияқты бір халық арасында. Ән үшін қарайды да, бейнебаян арзан болса да. Сонда жаңағыдай көбінесе сол сапалы қылып түсіргіміз келе ма, енді анамынау жаңағыдай простой түсіре салғанды, қарапайым түсіре салғанды, сол жағынан көрі бір жақсылау дүние болса деп сонымен. Түсірілмей қалып жатыр сол. Оймен түсіріп сәді. Әлде біз сол жаңаға
үлкен ағаларымыздан көп үлгі алып қалдық па, бейне баян түсірмей ақ жүруге болады деген сияқты. Сонымен түсірілмей қалып жатыр. Бірақ негізі жұмыстана берген дұрыс деп өзім сондай еңбекқор жігіттерді қолдаймын. Сондардан үлгі алу керек деп айтам. Аслан бауым саған. Расында да енді қазіргі уақытта бұның барлығы енді сұрап отырғаным, біздің күнделікті көріп жүрген әлеуметтік желіден болсын, теледидардан болсын, әрбір әншіде бір болу керек жұмыстар сияқты. Өйткені біз енді сіздердің ән шығару, ән жазу барысы қалай өтетінін, талғаммен қалай жұмыс жасайтындарыңызды көп біле бермейміз. Бірақ бүгінгі қоғамның әншісі болу үшін қандай талаптарды қатаң ескеру керек? Қалай ойлайсыз? Бүгінгі таңның әншісі болу үшін. Бұрын талап қатаң болғаны белгілі. Әрбір әнші белгілі бір аға буынның шәкірті болды. Қазір тіпті продюсерсіз де танымал болып өзінің шығармашылықтарын жалғастыратын әншілер де бар дегенде. Қазір енді бір ән іздейсің ғой енді, әнші болғың келгесін, ән іздейсің, әндер көпті, бірақ соның бір халыққа бір дәл тиетін әнді жіберсен халыққа, сол өтіп көтуі мүмкін. Сосын енді қазір TikTok, Instagram, сол желілік жұмыстармен көбірек жұмыс жасау керек. Сосын қасында бір командам болған жақсы да, мысалы ән жазатын, сөз жазатын. Мысалы, өзімде ән жазам, бірақ өзіме маған жазатындар да бар. Өзімнің әндерін өзім айтпаймын мен. Өзіңе ұнамай ма? Өзіме ұнамай ма, білмеймін. Әйтеу, өзімдікі, білмеймін, өзімде елім ойымдамайын ба әндерінді, өзіме ұнамай ма. Қасында інілерім бар, Бексұлтан Орынбасаров деген, Қызылордалық ақын бар, Айдар Сайлауов деген. Осы екі жігіт жазады маған әндерімді, сөздерімді. Бір жерде жолығып, сол ақылдасып, шай ішіп отырамызды, сол жерде шығады дүниелер. Егер басымыз қосылса, басымыз қосылмаса шығады. Енді анау бір-біріне жиналып отырғасын, бір-біріне мотивация болады, бір-біріне шабыт береді. Менде мұнадай дүние шығып жатыр, менде мұнадай дүние шығып жатыр. Ананың кешегі шығарған әні хит болып жатыр екен, жақсы екен, негізі сондай стильде шығару керек деген сияқты. Пікірталастар болады ғой, идея болады. Тамаша. Енді расында да бұл сұхбат барысында өте бір біраз тақырыптар қозғалған сыңайлы. Әрине, барынша өздеріңізден сұрап қалуға, біліп қалуға тырысып жатырмыз. Өйткені бүгінгі қоғамның, бүгінгі тыңдарманның көз қарасы лезде өзгеруі мүмкін. Алайда алтын уақыттарыңызды бөліп, осындай тұшымды ойларыңызбен бөліскендеріңізге көп-көп рахмет. Және де бағдарлама барысында да біз міндетті түрде Аслан мырзаның да, Аман мырзаның да қос бірдей әнін тыңдармандарға, көрермендерге жеткізгіміз келіп отыр. Сондықтан да қымбатты көрермен, әуезді әнмен біз бүгінгі сұхбатымызды қорытындылаймыз. Сіздерге көп-көп рахмет айтам. Келгендеріңізге алдағы уақытта шығармашылықтарыңызға тек қана сәттілік тілеймін, табыс тілеймін. Ал қымбатты көрермен, осымен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Сіздеріңізбен бірге болған Гүлмереке Мұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы, әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.
Шағында күлімдеп маған тұр жүрген.